Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтқандай, ла хасада илля фи иснайни. Ешкімге бір қызғанып, қызығып қажет емес дейді. Мүлде жердің бетінде қызығып, бір қызғанатын, сондай болсам ба дейтін, ешқандай нәрсе жоқ дейді. Алла тағаланың алдында бір сондай нәрсеге татитын тек екі адамды айтпағанда дейді. Оның біреуі ражулун атахуллахул Құр'ан. Оның біреуі Аллах тағала өзіне Құранды сыйлаған адам дейді. Қараңыздар. Құранды сыйлады, Құран үйренді ол. Не жағында мысалы Құранды оқиды. Фахуа ятлуху ана ал-лайли уан-нахари. Сосын бұл жерде мына шарты керек екен енді оның. Ол оны күндізгі сағаттарда да оқиды, түнгі сағаттарда оқиды дейді. Бұл адамға енді қатты қызығу керек. Фасами алаху жарун. Жанында көршісі, мұсылман көршісін айтып отыр. Көршісі оны естиді де, нандай арманға кетеді дейді. Лайтани утиту мислама утия фуланан. Шіркін-ай, мына пәленшеге берілген нәрсе маған да берілген деді ғой деп қараңыз. Фаамилту бима яъмалу. Мен де бұл кісі сияқты соны оқып, амал істеп жүретін едім деп. Міне осындай айтылатын нәрсеге ғана пайғамбарымыз саллаллаху алейхи жаңағы қошемет көрсетеді екен. Көрдіңіз ғой? Екіншісі ражулун атахуллахул мала. Екінші адам бұл Алла тағала өзіне мал берген адам дейді. Фахуа юхликуху фил хаққи. Ол деген дейді оны Алланың жолында жұмсамай тым таппайды дейді. Көрдіңіз? Хақ деген нәрсені қараңыздар, хақ деген нәрсені қараңыздар. Егер анау жақта Алла тағала сізге бір міскінді көзіңізге көрсетіп қалса, ол көрініс, ол бос көрініс емес, ол хақ көрініс. Сіз оны хақ деп таныңыз да. Еш нәрсе бекерден бекер болмайды. Ана міскінді сіздің көзіңізге шалдырды ма Алла тағала, бітті, ол хақ. Сіз барасыз сол хақтың жолында жұмсайсыз. Қасына барып бір нәрсе сатып алып бересіз. Егер сіз бір жерде отырсаңыз, пәленше ауырып қапты ғой десе, бір дәрі-дәрмегі жетпей жатыр екен десе, болды. Сізге қайталап айтатын нәрсе керек жоқ. Мына құлағыңыз сол үшін өмір сүріп жатыр сізде. Сіздің құлағыңыз басқалардың құлағынан айырмашылығы, мына құлақ сондай сөздер үшін өмір сүреді. Сондай нәрсені естіген кезде қатты қуанып кетеді ол ішінде. Раббым бір күшті шанс бердің ғой маған. Көрдіңіз бе? Содан барады да жаңағы жақтың жағдайын жасап кетеді. Хақтың жолында. Міне. Ан жақта біреуге бір оқулық жетпей жатыр екен, кітап жетпей жатыр екен дегендей мәселе. Осындай мәселелер сіз үшін ол керемет нәрселер. Көрдіңіз бе? Осы нәрселер сіздің құлақтарыңызда сондай нәрселер жүру керек. Аллах тағалаға бағындыру керек бұл құлақты. Алла жаратты оны, Алласына бер. Алласының жолында естісін. Алла тағала жақсы көреді. Басқа нәрселерге жатқанда құлағын жауып алсаңыз. Ғайбат, өсек, тағы да басқа нәрселер, бос әңгімелер. Ол нәрсеге құлағыңыздың авторитетін түсірмеңіз. Түсіндіңіз бе? Бұл тек қана жаңағындай нәрселерді ғана естиді. Міне осы нәрсені Аллах тағала бәрімізге нәсіп етсін. Осындай күйлерді иншалла. Қызығатын кезімізде де тек осы нәрсеге біз қатты қызығу керек екенбіз. Басқа нәрседе біреудің үйі үлкен екен, біреудің анасы не екен, біреудің үш көлігі бар екен, қызығатын нәрсе емес ол. Бос нәрсе оның бәрі. Бос нәрсе етіп қарауға үйреніңіз сол нәрсеге. Бос нәрсе етіп қарауға үйреніңіз. Тек қана Аллах тағала бүгін қандай таңертең үйіңізден шыққаннан өзінен ниетіңіз дұрыс болу керек. Раббым көзімді құлағыма махрұм қалқамас, жақсы көретін істеріңнен бүгін деп. Ниетіңмен. Сол кезде сізге көріне қалады жаңағындай нәрселер. Соларды намаздарыңыздың арасында істеп жіберсеңіз, сіздің намазыңызға жететін намаз жоқ жердің бетінде. Сіздің байланысыңыз екі намаздың арасында сіз жаңағындай бір нәрселерді байланыстырып жүресіз, қараңыз. Сол ісіңізбен қуаныңыз дейді пайғамбарымыз. Әбшір, қуан сол ісіңе. Алланың саған нәсіп етіп, соны көріп, соны барып істетуіңізді нәсіп еткеніне қуан. Сосын Алладан сауабыңды үміт ет.